Алматы облысы Ойғыр ауданының 4 тұрғыны күйдіргі жоқтырды деген күдікпен ауруханаға жатқызылды. Өңірде осы оқиға байланысты жедел штаб құрылып, тиісті сараптамалар тағайындалды. Ойғыр аудандағы үлкен Ақсу ауылдық округі індет ошағы ретінде жарияланды. Ауыл тұрғындарының бірі ветеринариялық құжаттарды рәсімдеместен сойған мал ауруы болуы мүмкін. Қалған үш науқас ауру малдың етін жеген болуы ықтимал, дейді мамандар. Қазір індет ошағында эпидемияға қарсы шаралар жүргізіліп жатыр. 22 тамыз күні мал иесі Абдуллаев өзінің сиырын мәжбүрлі түрде сойып алды. Бұл жерде ветеринария қызметкерлеріне хабарламаған, және де ол жануар 12 тамыз күні осы ауруға қарсы вакцинация салынған. Яғни бұл жерде егілгеннен кейінгі 14 күндік бақылау жүргізу режимі сақталмай отыр. 1 қыркүйек күні патологиялық материалдың сынамалары іріктеліп алынып, Алматы облысының ветеринарлық зертханасына зерттеуге жіберілді. Нәтижесі әлі анықталған жоқ. Подвержены риску заболевания в количестве 21 человек. Науқастармен байланыста болған 21 адам анықталды. Олардың барлығы медициналық бақылауға алынды. Ауруханада тиісті ем шараларын қабылдап жатыр. Ұлттық сараптама орталығы жем, топырақ, көң және ет қалдықтарынан 43 түрлі сынама алды. Қазір зертханада сараптамалық жұмыстар жүріп жатыр.